Баршаңызға сәлем. Сіздермен бірге бүгін құймақтан торт дайындайтын боламыз. Бізге керекті 3 жұмыртқа, 1 шымшым тұз қосып миксерлеп аламыз. Оның үстіне қант қосамыз. Ары қарай жарты стакан айранымыздың үстіне жарты шай қасық ас содасын қосып көпіргенше араластырамыз. Оны қамырымыздың үстіне құямыз. Оның үстіне тағы 1 стакан айран қосамыз. Жақсылап миксерлеп аламыз. Ары қарай ұнымыздың үстіне 3 ас қасық какао қосып, електен өткізіп аламыз. Ары қарай тағы миксерлеп аламыз. Оның үстіне 4 ас қасық сұйық май қосамыз. Жақсылап миксерлеп аламыз. Міне қамырымыз дайын болды. Табамызды қыздырып, кішкене май жағып аламыз. Үстіне қамырымызды құйып, екі бетін аунатып пісіріп аламыз. Міне құймақтарымыз дайын болды. Ары қарай кремімізді дайындаймыз. Бізге керекті сливки мен кілегей екеуін жақсылап миксерлеп аламыз. Міне креміміз дайын болды. Оның барлығын құймақтарымыздың бетіне кезек-кезек видеодағыдай жағып аламыз. Кремімізді жағып болғаннан кейін үстіне үгітілген жаңғақ себеміз. Міне тортымыз дайын болды. Өте жұмсақ әрі дәмді болып шығады. Достар, менің каналыма тіркеліп, лайк, комментарий қалдырып кетіңіздер. Баршаңызға көп рахмет.